Маған көмектесуге болмайды, Тимур. Давай, ё-моё, көмектес. Да, жүгір. А, жүгір, жүгір, жүгір. Ема, достар, сәл қалды, сәл қалды, сәл қалды, сәл қалды. Уф, ема, достар, үлгергенсің ғой, прикиньте. Мынандай трюкті кім көрген ал? Ема, мынандаймен сен деген бүкіл картаны қарайсың ғой сразу, достар. Қалай секіріп жүрсің сен? О, сен білмейсің ғой, мен бұл менің секретім ғой, бауырым. Мыналар не істеп жүр? Таза ауа, таза ауа жұтып жүр ғой кәдімгідей. Таза ауаның Базар жоқ. директоры болып жүр ғой. Ема, не болып жатыр мынау вообще? Ал, Қинап алдым ғой. қойдың ғой сен бұларды. Қинап қойдым ғой бейшараны, иә. Ё-моё, достар. Ассалаумағалейкум, достар. Қалайсыңдар, амансыңдар ма? Сіздермен Абу Плей арнасы. Арнаға қош келдіңдер деп қояйыншы, короче. Короче, менің қасымда Нако Плей, достар. Легендарный ютубер десем болады. Че там, Нако? Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, досым Жан. Досым Жан деймін, еще андай досым Жан досына ұқсата ма, ема. Че там, мынау немене киіп алған? Үстіңе не киіп алдың, досым Жан? Біз Роналдо деп тұр, досым Жан киімін сатып алғансың Иә, ғой. сен Реал Мадридтің фанаты болып тұрсың онда да. Сәлем, Абу, сәлем, достар, дейді. Ема, ана Сэмми бар ғой, тоже мен не істеп жатқанымды біледі. Сәлем деп жауап жіберейінші. Ұят болмасын, иә? Жар, Сәлем. жар, жар, жар. Жаздым, достар, қараңдар, сәлем деп жазып жібердік. Не ответ қайтарады екен? Ал картаға қарап, ол сені таңғалдырады дейді. Че там, Нако, қарай берейін ба или сен қарайсың ба? Давай, мен бірінші қарайын да. Давай, қара. Че там? Еба, Тимур. Че там, не істеймін? Қарама. Қарама Қарама. қояйын ба андай? Жүрегің тоқтап қалады. Андай типа жүрегің приступ ұстап, құлап қалмай ма бүйтіп жерде? Жүрегің тоқтап қалады, Тимур. Ема, че? Мынау потолок мынау, Тимур. Че то бар ғой, мен бірдеңе түсіне алмай отырмын ше. Потолок деген сайын слишком потолок емес шығар. Бірінші барлығы лайк басу керек, достар, түсіндіңдер ғой, иә? Алдымен сендер, достар, лайктарыңды басыңдар, сосын біз бірге қарайтын боламыз. Екі, жоқ, ей, ой, екі не сен, үш, екі, бір, достар. Че там, лайктар басыңдар ма? Точно лайктарыңды басыңдар ма? Баспасаңдар, қарамаймын, ей, ұрсаң, иә, ойнап айтамын. Ал кеттік, ал дайын болсаңдар, мен қарайын. Бір, екі, фук. Ема, достар, не мынау? Жотам ба? Ема, е, Семи, Семи, сен не бүлдіріп жатсың, ема? Тимур, не болып сенің жатыр? Базаңа қара енді. Е, мен базам кішірейіп тастаған ғой, сен базаңа қара. Саған 24 сағат ішінде 50 миллион жинау керек, достар. Ема, оны 50 қалай триллион жинаймын? ғой. А, 50 триллион екен. Nubini Иә. Pizzanini. Нубини Пиццанини алып. Ё-моё. Ақшаң бар ма? Ана жақта ала берсей бәрін. 180 доллар ғана бар менде. А, ала берейін Nubini пока что мыналарды. Pizzanini. Ема, достар, не істеймін мен енді? Жинай аламыз ба, Нако? Че там? По идее, смело, негізі бар ғой. Ема, ема, Нубини Пиццаны алып қоя берейін бәрін, иә? Pizzanini. Ақша жинап Бәрін қоя алып берейік. тастасай. Nubini Pizzanini. Пока что абыройымыз осыған ғана жетіп тұрған, мән бермеңдер енді. Нубини Пиццанилер ана Соны жақтан айтамын ғой. Примерно сені қарғап жатыр ғой. Соны айтамын ғой, бытып отырмын ғой кәдімгідей. Ема, базар жоқ. Мына үш Нубини Пиццанини ерінбесе, негізі Nubini болады. Pizzanini. Ема, мыналар әлі келе жатыр ғой, бағана алып едім ғой, Нако. Мыналар не істеп жүр? Таза ауа, таза ауа жұтып жүр ғой кәдімгідей. Таза ауаның Базар жоқ. директоры болып жүр ғой. Ема, не болып жатыр мынау вообще? Ал Қинап алдым ғой. қойдың ғой сен бұларды. Қинап қойдым ғой бейшараны, иә. Ё-моё, достар, мынандай базаны Ақша, бар ақша ғой. бар ма, Тимур? Алты Нан жүз елу сатып төрт ал. бар. Кәні, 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 500 ба? О. Иә. Е, тут база, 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 база. Ойбай, ойбай, сатып жіберу керек маған, сатып жіберу Ой. керек, сатып жіберу керек, сатып жіберу керек. Кәні, кәні, қайсысын алу керек? Ема, радиоактив дейтін де шыққан ба, не? Ой, мынау шыққан ба, не? Ема. Базар жоқ, радиоактив. Қарасай. Базар жоқ, е. Арқасын қарашы, арқасында типа бірдеңе тұр андай. Жанып Басында. ма құйрық? А, басында ма? Немене мынау басы? Е, жүрісі де бір түрлі екен, иә. Ела. Ал, достар, біз ары қарай сата берейік. Бізге Нубини Пиццаны керек емес негізі, андай онша емес деп ғой, по идее ше, мойындау керек. Нормально. Ал біз пока Мынау что қарашы, қанша ақша беріп тастады саған? Уже пока что 500 бар менің қолымда. Анау ма? Мынаның берген ақшасын қарашы. 2000 берді, 2000 пока что бізге, пока что 2000 берді. Так, қандай Тим тиз брейнроттар ба? бар деп ала аламыз деп ойлайсың? Қандай брейнрот алсақ болады? Біраз брейнрот алсақ болады негізі. Так, достар, қандай брейнрот шығады екен, а, мына жерде? Ема, 15 А, мың. Тимур, сен, Тимур, сен Ага. ақша жинап үлгермей қалсаң, ақша жинап үлгермей қалсаң, не болады екен? Ақша жинап үлгермей қалсам, подписчиктер лайк баспайтын сияқты меніңше. Қалай ойлайсың, басады деп ойлайсың ба? Үлгермей қалсам, Негізі басады. Вдруг үлгермей қалсам, достар, түсінесіңдер ғой енді жалпы. Так, мына жақта қымбат брейнроттар жоқ екен, иә. Мынаны ала салайын. Жарайды, 4500 алдым. Ема, секундына 44 береді мынау. Оны шаршататын болдың ғой сен, ема. Бобрито дейді, бандито, бобрито, бандит қой, короче, ше. Бір көшені ұстайтын бандит келе жатыр менің неме. Көреміз, ал біздің базаны ұстай ала ма екен, ұстай алмай ма екен, достар, қалай ойлайсыңдар? Опа, жиналыпты ғой, иә. Ема, уже 40 000 жиналды, достар, бізге. Уже бізге 40 000 жаман емес, өте жақсы нәтиже болды екен. Так, қаяқта еді? Ана, анау қанша, жүгір А, соған. Міне, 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 мынау. Trulimero trulicina. 1200 Все, береді. сатып ал. Секундына 1200 береді екен, достар, көрдіңдер ма? Так, не, тағы не бар мына жерде? А, 15 000 кетіп бара жатыр ғой, міне. Е, неге алдым мынаны? Әдемі. 15 000-ға, мәссаған, неге алдым, ё-моё? Нормально, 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 Тимур. Так, Тимур, Ау. Серверге удача сатып алсам, нормально брейнрот шыға ма екен? Сатып алсақ па? Сатып Саған аламыз ба? енді, саған енді подписчиктер үшін 50 триллион жинауың керек қой. Смело жинай аламын деп ойлайсың Тимур, ба? сен Ау. мына жердегі тимчиз неғып сатып жібердің? Ой, енді керек емес қой, не қыламын мен оны? Мына бұл Мына келе мынадан жатыр көп ғой. ақша береді ғой, мына 4,5 мыңнан беретін ақшадан көп береді ғой ол. Ой, мынау жақсы беретін ме? Ол. Мынау жақсы беретін еді ғой, ё-моё. Ой. Жарайды, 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 тұра берсін енді, ештеңе етпейді. Да, мен Уже- кеттім қазір. Уже байыған сайын мындай шіріп бара жатырмын ше. Е, мына жақта қарашы, Тимур, 200 000 болса, глорбо фруто дрило дейтін кетіп бара жатыр. Қане, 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 бара жатырмын, бара жатырмын, бара жатырмын, бауырым, бара жатырмын. Мәссаған, 68 000 ғана бар менде. 131 000 жетпейді менде еще. Ту, бір ақша деген қолдың кірі деген осы екен ғой, достар. Ей, мынаны аламын. Ондай болады Мынаны да енді. аламын енді. Ема, достар, көрдіңдер ма, қалай ұшып келе жатырмын аспанда? Так, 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 так. Жатам, нако, сата аламын дедің ғой, сата алмадың ба әлі? 4 икс удача сатып аламын, қарасай. Уже сатып алдың ба? Ема, уже байқап Е, жатырмын. қара, Мына уже 100 000 мынандай тұрады. мынандайлар Тоқта, кетіп тоқта, бара мына жатыр қалай уже. аламын ананы? Күте тұр, күте тұр, ақшамды алайын мен. Жете ме екен, жетпей ме екен, көрейікші, ал. Ту, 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 ту. Балерина Опа, жетеді, капучино. жетеді, жетеді, қане, қане, балерина капучино. Әке, мен алдым. Балерина капучино. Опа, алдым, достар. Үстінен жүрек Көрдіңдер ма? шығып тұрады екен, иә, байқадың ба? Жүрек па? Иә, көр, байқадым, байқадым. Мұрнынан шығатын ба еді? Мен байқамаппын. Неге бұның түр түрлі бөлінеді ғой негізі, иә, көп болып. Байқадың ба? Иә. Так, мына қайсысы керек емес? Мұрнынан жүрек шығатын ба Мынаны сатып жіберемін мен. Мына керек емес маған. еді? Осы керек емес. Мынау да керек емес. Так, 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 мынау ше? Олар әзірге керек тұра берсін. Әзірге. Олар әзірге Мынау да керек керек тұра емес берсін сияқты. сенде. 368 000. Иә. Нормально. Мынаны ал, Тема екі ғой. мыңды алдым мен. Pinguino. Екі секундына 2000. Әдемі, әдемі. Әдемі, Ақша әдемі, тема, тема. Тез барып келейін. Давай, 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 давай. Мынандай трюкті кім көрген, ал? Ема, мынандаймен сен деген бүкіл картаны қарайсың ғой сразу, достар. Қалай секіріп жүрсің сен? О, сен білмейсің ғой, мен менің мен бұл менің секретім ғой, бауырым. Апа, 177, мынаны алайын ба, 650-ге? Керек Ал, емес ал, сияқты. ал, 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 ал. Ал, алсай, алсай, нормально берді. Алдым, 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 алдым. Ема, менің күшігім кетіп барады, достар. Тоқта, Күшігім? Иә, иә, менің күшігім ғой. Атын не деп қоямыз? Атын Мынау- Рекс деп қоямыз да. Арыстан ғой. А, арыстан ба мынау? Арыстан. Арыстан ба, жолбарыс па, не дейтін еді? Түр түр немене бар еш? Арыстан ғой. А, жүр, мама. Келе ғой, келе ғой, мама. Жоқ, короче, кактустан жасалған арыстан ғой. А, мынандай шақырайын ба? Келе ғой, келе ғой, келе ғой. Келе ғой деп. Мына әлі келе жатыр, достар. Мынау әлі келе жатыр ғой. Ема, Тимур, Ау. мынаны өткізіп жатырық қой біз. Ема, тоқта, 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 тоқта. Мынау қанша тұрады? 350? Және түрін қара. Е, ақша Түрін жоқ қарашы. менде. Ема, үлгерем ба? Давай, А, давай, үлгер. давай, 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 давай. Ақша жинап келейін мен. Тоқта, Сен тоқта, маған үлгерем ба, айтты ма? үлгерем ба, үлгерем ба? Маған Ага. көмектесуге болмайды, Тимур. Давай, ё-моё, көмектес. Да, жүгір. А, жүгір, жүгір, жүгір. Ема, достар, сәл қалды, сәл қалды, сәл қалды, сәл қалды. Blueberrini Уф, octopusino. ема, достар, үлгергенсің ғой, прикиньте. Базаға барып, ақша жинап, мынандай ұзын жолда, достар. Анау мынау адам үлгермейді негізі ше. Тема ғой, айтсай. Істеп берсе. Істеп бере ме екен? Істеп береді деп ойлайсың ба негізі? Істеп береді, береді негізі вроде. Ема. О, мына медуза әлі келеді Анау. ғой қасқа маңдай. Ана медуза сені жүгірткізіп қойды ғой. Сен енді бұны жүгірткізіп қойып жатсың ба? Конечно, енді әр нәрсенің өзінің ақысы бар дейді ғой, бауырым, бұны жаттап ал. Е, Бір- шеше. Әдемі екен, иә, түрін қара. Ой, түрі анау бір кім еді анау? Кімге ұқсайды екен, иә? Демиге ұқсайды екен, иә, түрі. Сен Білесіз ба? негізі. Демиінің кім екенін білесіңдер ма, білмейсіңдер ма? Нако біледі негізі, просто үндемей жатыр ше. Тимурдың қызы. Жоқ, ей, ондай жоқ құрсын. Е, ма, 1 миллион жинадым уже, Нако. Тема ғой енді, перерождение не керек саған? Перерождение жасау керек па? Так, перерождение. Перерождение істеп тастасаңшы. А, бізге Ақша көп береді ғой. Банека амбал, амба не дейді, амбалабу дейді. Сол керек маған, банека амбалабу, банека амбалабу, амбалабу, амбалабу. Қандай еді ол? Анау домалақ емес па, иә, ол? Домалақ, домалақ, дәл өзі, дәл өзі. Э, Так. Ол картада жоқ қой примерно. Бізге пока что бір Мына жақта миллионға обычный жиналды. Обычный медуза кетіп жатыр. Ақша жиналыпты пока что нормально, 1 700 000 жиналды. Е, міне, міне ғой, банека амбалабу, Тимур. Ей, тоқта, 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 ойбай, әке, әке. Boneca Ambalabu. Ойбай, еще дауысы бар ма? Бонека амбалабу дей ма? Мына жақта тағы шығып жатыр обычный. О, көп екен ғой, ә. Енді шығып жатқан несі мынау, жынды екен ғой. Тағы обычный Тоқта, шықты. Мынаны көрейінші қазір, алынды ма? Ал перерождение жасап жіберейін ба бәрін? Перерождение істеу қанша ақша керек сенде? Маған ақша ма? Маған ақша 3 миллион, кішкене қалды уже, қара, жасап жүремін. Кішкене қалды, давай, ақша жинап бер. Кішкене қалды. Банека амбалабуларды қарашы. Болды, Прям 3 миллион біреу, кетті. екеу, үшеу, төртеу. Ема, достар, чё там, жасап жүргенсің ғой. Нако, короче, біз екеуміз, короче, біреу триллионды жинай алмайтын сияқтымыз ше, что қиын болып кететін сияқты Саймидің тапсырмасы да. Так, достар, өздерің көрдіңдер, Сайми бізге өте керемет сыйлық дайындаған. Бізге үлкен ұзын жолды арналған үлкен бір ұзын дорожканы бізге дайындап берген болатын. Сіздерге ұнаған болса, лайктарыңызды Ұзын емес, басыңдар. Тимур. Ұзын емес па? Не, не деп айтатын? Ұзын десей. Мына, мынаны бар ғой, дауысын дегенді жеке қиып, астына анда музыка қойып тығып жіберейін ба? Эпик, эпик саунд па, соған салып жіберіп ше. Соған салып жіберейін ба? Мем қылдырып. Е, короче, достар, сіздермен бірге болған Нако емес, Досымжан. Барлықтарыңа рахмет. Видео аяқталды, лайктарыңды басыңдар. Лайк баспасаңдар, жолдарың, жолдарың десең, ойнап айтамын, болмай ақ қойсын. Давайте, ойнап айтамын, ойнап айтамын, жолдарың болсын. Ал, давайте, достар, пока.